Прямой эфир енді қазақша болады. Осы тікелей эфирді мен қазақша өткіземін. Қазір жаңа Серікжан Біляштың ісі туралы айтамын. Серікжанның Біляштың ісі туралы жаңа сотта не болғанын, ол қалай болғанын ісі, осы іс неден басталғанын, сол туралы әңгіме болады. Өздеріңіз білесіздер, наурыздың басында Серікжан Біляшты Алматыдан Нұр-Сұлтанға сүйрелеп алып кеткен. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары және Ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары, тағы жаңағы ішкі істер, Нұр-Сұлтан қаласының ішкі істер бөлімінің адамдары сүйрелеп самолетпен алып кетеді. Ол сол наурыз айының басында болады. Солай болған кезде олардың жаңағы саралау қаулысы бойынша Серікжан Біляшты, документ бойынша Серікжан Біляшты, олар 174 баптың бірінші бөлігімен саралап отқан, күдікті ретінде. Сонан соң оны екінші бөлігіне ауыстырды. Екінші бөлігі дегені жаңағы ата жұрт қоғамы құрған бүйткен сөйткен деп сөйтіп. Содан ең соңында сол бірінші бөлігімен сотқа берді, айыптау актімен. Алып барады да, содан кейін қамап қояды. 3 сөткерге қамайды. Содан кейін мені клиентіме жібермейді. Клиентіме жібермейді. Содан кейін олар клиентіме жібермей, жаңа мен ақпаратқа шығып, шетел ақпараттарына интервью беремін. Осындай жағдай болып жатыр, біз осындай болып жатыр деп. Негізгі сол айып ол жаңағы Алматыда болған Амали кафедің ішінде болған жағдай. Ол Амали кафеде олар отырып жаңағы сөз алып өзі сөзінде айтқан шоу. Қытайға қарсы жаңағыдай жихад жасайық, ақпарат құралдарын пайдаланып, олар негізінде жаңағы осы қазақтарды, басқа ұлттарды, өстіп мұсылмандарды қинап жатыр, лагерлерге апарып, өстіп осындай болды деп. Сол кінәсі сол ғана. Сондай болады. Сонан оны үй қамаққа ауыстырады. Осындай елдердің бәрі біліп, шулап кеткеннен кейін үй қамаққа барады. Үй қамақта болғанда да Бекзат Мақсұттың үйінде болады. Ол Бекзат Мақсұт 2 айға берген. Ал оны 4 ай қылып созады, 2 ай қылады, 3 ай қылады, 4 ай қылып сөйтіп соза береді. Ешқандай заңшылық болмайды. Біз айтамыз, бұл тергеу Алматыда болу керек. Неге бұл жерде болып жатыр? Қысым көрсетеді, сөйтіп жүреді, сон біресе имам боласың ба деп жүгіріп келеді, біресе анау деп, біресе мынау деп сөйтіп қысымды көрсете береді. Содан кейін видеолар жасайды. Содан кейін алып кетіп алады да, содан кейін мен жайбарақат жүрмін деген видео жасайды. Соны алып кетіп алады да, жаңа Нұр-Сұлтаннан тағы да видеолар жасайды. Мен Әблязовқа қарсы сөйлеймін, бүйтем, сөйтем деп сөйтеді. Содан кейін ол Әблязовты танымайды, ол кісіні. Әблязовты ол да танымайды, Әблязовты танымайды, ешкімді білмейді. Ол немене сонда танитын болса, мысалы танимын деп айта салады ғой, ол ондай қылмыс емес қой, біреуді білу деген. Содан кейін сондай жағдай болады. Содан барып оған қарсы сөйлеткізеді. Содан кейін адвокаттан бас тартады менен. Содан ол біздің жауымыз дейді мені. Содан кейін тағы да айтады. Содан кейін одан кейін тағы да 1-2 видео қағаздар қол қойдырып сөйтіп алады. Содан кейін ол өзі жаңа аудиозапись жасайды да, соны жібереді. Ақпаратқа таратып жібереміз біз интернетке, ғаламторға. Сөйтіп сондай жағдай болады, елдердің бәрі біледі оның проблемасын. Содан кейін сөйтіп тергеу өтеді. Тергеу, үй қамақта әлі үй қамақ, міне үй қамақ. Соның тергеуші еш нәрсе жасап жатқан жоқ, бір сараптамаларды не қояды да күтіп отырады. Біресе жаңағы нелер өтеді, сайлау болады, біресе тағы бір нәрсе болады, сөйтіп өтеді күндер. Ең соңында, соның бітейін деп қалған кезде, жаңа мен клиентім айту бойынша, жаңа кісі келеді, мен кеңесшімін деп, кімнің, президенттің кеңесшімін деп, сол сөйлейді. Соны келіп айтады екен, мен көмектесейін деп едім, бүйтейін деп едім, сөйтейін деп едім деп сөйтіп айтады. Соны айттым, оны неге сразу айтқан жоқсың маған десем, соны енді мен ыңғайсыз болдым дейді, енді кім біледі, мүмкін ол емес шығар, ол соның атын жауып жүрген. Соны айттым, ондай болмайтын шығар, ондай сөйлескісі келсе не болады? Көбінесе сөйлескен кезде адвокат арқылы сөйлеседі ғой, адвокатқа сіз келіңізші, біз сізге көмектесейік деп едік деп. Көмектессем, көмектес, онда тұрған не бар? Көмектесе ғой деп айтар едік бізде. Соны бір қызық болады сондай әңгімелер. Сөйтіп сот басталады. Сот басталғаннан кейін жаңа сот Нұр-Сұлтандағы сот Алматыға қайтарады. 15 тәуліктің ішінде жаңағыдай ол күшіне кіреді осы қаулы Алматыға беру деген, содан кейін жаңа үй қамақта ауыстыру деген, соның бәрі сол Алматыда болады. Соны Алматыға келеді. Алматыға келетін кезде 14 осы тамызда
сол күшіне енгізіледі. Күшіне кіреді 14 тамызында. Сонда біз 15 таң атқанда шықтық. Содан кейін мен жаңағы Бекзат, содан кейін екі оперативниктерім, сонда ДВД-ның ішкі істер бөлімі Нұр-Сұлтан қаласының. Сол жедел дейміз ғой, білмейміз енді кім екенін нақты. Бірақ сол кісілермен бәріміз самолетпен ұшамыз. Самолет қалып келді, түсте келеді. Түстен кейін где-то сондай үйінде болды, түске таман болды. Сағат 5-тен 29 ма, 5-тен 28 ма кеткенде бір маған хабарлама келеді. Ол хабарламада жаңа сот ертең сағат 10-да болады дейді. Әуезов соты, Шабдарбекова Гүлзат Игеновна деген судья. Я говорю, қалай сонда? Мен телефонды көріп, мен алды болып қалды ғой, қорықтым да, алды болып қалды, не болды екен деп звондай салдым. Көрме қалуым да мүмкін еді. Звондап айтамын, айтыңызшы, осындай болып жатыр екен. Сонда немене болып қалды сонда бір күннің ішінде? Ол тек қана күшіне енгізілді. Ол бүгін істі алып келетін болса, мысалы да, ол енді судья ертең қарау керек қой, енді ертең хотя бы қарап, ана бір нәрсе болу керек қой. Не болады десем, алдын ала болады. Алдын ала сот болады дейді. Алдын ала жаңағыдай сот тек қана алдын ала болатын тағайындап қойды, алдын ала сотты дейді. Сонымен мен қалай сонда дедім. Мен сондай болса мен бәрін тастаймын да сағат 10-да келем. Жұма күні сағат 10-да мен келем. Жұма күнге келген кезде менің көргенім былай. Ешкім жоқ. Мен елдер келіп тұр, елдерден көп адам болды ғой. Соны барып кірем, соны кіргенімін, олар әлі жоқ, міні жоқ. Я говорю, Бияш қайда? Бияшты алып шығып қалып. Сонымен звондап айтамын, ана әйеліне қайда ол десем, ол үйде. Қалай сонда үйде? Содан кейін оған айтпаған ба? Бірақ олар білген болса керек сондай болмайтынын. Содан кейін 7:30-ға қояды. Түнгі 7:30-ға қояды. Түсінесіз ба? Сонда түнгі 7:30-да адамдар келмейді деп ойлады ма, не істеді білмеймін сонда. Сонан соң түнгі 7:30-да қойған, где-то 5-терде ма, сондайларда мен барам Бияштың үйіне. Ол адвокатский мем деген бай, сондай бір нәрселер бар. Мен бардым. Соны маған айтқан жоқ, ешқандай келісім шарт бүйтеді, сөйтеді деп айтқан жоқ. Бірақ айтты, осындай бірге барайық, шығайық, сондай дайындалдық, сонда біз бүгін не істейміз, бүгін былай істейміз, былай, өзіміздің жаңа жоспарланған әңгімемізді айттық. Ондай ешқандай басқа әңгімелер болған жоқ. Көп бұлардай айтатындай, осындай. Соны мен бірге шығамыз, есікті жабады, соны шығамыз, шығып, мен солардың машинасында отырайыншы десем, менің машинада отырған адамдар бар, тағы да көмекшілерім бар. Соны сөйтсем, ана Ерлік деген бар, ол 103 лагерь деген бар. 155/14. Сол жерде бұрын мен сол зекторға барып жүрген кезде жаңағы қамауда отырған. Сол жерде ол сөз жұмыс істеген. Сол кепті да. Соны айтым, таныдым бетінен. Соны Ерлік екен, Ерлікпін дейді. Я говорю, Ерліксіз ба дедім, сол үшеде істейсіз ба? Білмеймін, ол қаншада істейді, мүмкін КНБ-да істей ма, мүмкін жаңағы ішкі істер бөлімінде істей ма. Сол алып кетіп бара жатыр. Сонда мен сіздермен барамын, жоқ, сіз бөлек барасыз дейді. Енді кіргізбей қойса, енді машинасына мен төбелеспеймін ғой, мен өзім машинамен бардым. Соны артынан келе жаттым. Ақырындап келдім, келсем жоқ. Соны мен сотқа кірдім, басқа жағынан кіргізді. Соны есікті жауып алған, соттың мынандай несін, дарбазасын бүйтіп жауып қойды. Соны барып мен оны алдым да бүйтіп түсірдім, кейін мен жібермей қойған кезде. Сол жерде. Соны мен қайда дедім, Бияш қайда? Бияшты көрсетпейді ма? Соны қалай дедім? Соны Бияш мынандай дейді. Соны ары бардым, мен былай бардым. Соны жоқ. Сөйтсем, жаңағы Бияшты олар не істейді? Где-то 1,5 сағатта көрген жоқпын. 1 сағаттан асып кетті. Қайда Бияш деймін, ол айтпайды. Қайда Бияш деймін, айтпайды. Соның кейін барып білем, соның барып мен есікті барамда айтам, онда ашыңыз да есікті, мен шығам. Мені шығармайды. Сөйтіп мен сізде сонда қамақта отырмын ба дедім. Неге мені шығармайсыз деді, мен шығып айтпаймын ба? Қайда Бияш деп. Оны да айтқыздырмайды. Соны мен жіберіңіз дедім, жібермейді. Соның барып бір уақыттан кейін олар не істейді? Қарасам, Бияш сөзінің ішінде жүр. Түметтім, қайда болдыңыз десем, ана кабинетте, мына кабинетте, біресе ана кабинетте сөйлеп алып кетеді прокурор, біресе тағы бір жас балалар да, араяқ апарады, міне қып кетті. Я говорю, немене болды, не істеп қойды сонда, ары бері жоқ. Сөйтсек, соны туалетке кіріп кетті, мен қайдан білемін туалет екенін, стучалась, бүйтіп, туалетте сол шынында сыбырласып тұр. Сол жаңағына Ерлік екеуі тұр, сонымен ана жақтан прокурор екеуі тұр. Сонда немене болды сонда, не болып жатыр? Соны ол маған ақырындап айтты. Сөйтіп, ана Астанаға келген, мен жаңағы Тоқаевтың көмекшісімін деген кісі дейді, жаңағы өзін Скаков деп айтқан дейді. Сол кісі айтты дейді,
егер де жаңағы осы келісімшартқа қоймасаң 7 жылды соттаймыз сені. Бірінші айтатыным, ол бірінші сот жабық болады. Сондай елдерін жабық болады, көресің осыдан деп айтты. Содан кейін барып, мен айттым, жабық болмайды, бұл ашық сот қойдым. Сон бір уақытта қарасақ, жаңа сотқа келеді Шабдарбекова Гүлзат Единова деген судья. Енді интернеттен көрдік, интернетте сондай бұйрық бар, не президент Назарбаевтың 399-30 желтоқсан 2016 жылы ол отставқа кеткен судья деп жазылып тұр. Ол рас па, жоқ па, мен білмеймін. Бірақ сондай бар. Оны мен кейін білдім. Сол уақытта мен білген жоқпын. Бірақ мен түрі бір жерден көрген сияқты болдым. 2000 жылы ол Әуезов ауданының жаңағыдай азаматтық істер қарайтын судья болған. Мен естігемін, ол судья кетіп қалды деп. Бірақ мен оған мән берген жоқпын, себебі ұмытып кетсем керек. Оны айтамаймын, ол мен нақты ешқандай істер болған жоқ сияқты. Бірақ енді судья болғанның жаңа фамилиясын есіме түсірдім кейін. Соның не істейді? Соң судья келеді, соң судьяға жаңа прокурор айтады, осындай, алдын ала сот деп айтты. Сот тағайындалды, қазір алдын ала біз тыңдаймыз деді судья, предварительное слушание деді. Содан кейін прокурор Қасымбаев деген Алматы қаласының прокуратурасының прокурор ол айтты, менде өтініш бар деді. Қандай өтініш деді? Соны осы жабық болсын, себебі олар қысым көрсетіп жатыр, біздің адамдарға бүйтіп жатыр, біз бүйтіп жатыр. Қандай дәлел бар ма? Жоқ дәлел ешқандай. Сол судья кетіп қалады, содан кейін барып келеді да, соны жабық болады сот дейді. Ешқандай нәрсе бір несі жоқ, айтқандай бір заңдылықты айту керек қой, не үшін қалай айтам, дәлелдер болу керек. Соны мен қасымда отырған Биаштың түрі жоқ, ол түрінен түрі жоқ, ол сол маған айтады, Айман Мұратовна көрдіңіз ба, не болған? Жабық деп еді, жабық болды. Енді солай болады, менің балаларыма мен түсініңізші, мен 2 балам бар, мен осындай, менде операция не қылып, соны нені түсіну керекпін мен деймін, нені түсіну керекпін мен сонда. Сөйтсем ол айтады, мен сол процессуалдық келісімге келемін. Я говорю, сіз кінәлі емессіз ғой дедім, сонда не үшін келесіз дедім. Сонда вот сол көмектескен. Нені көмектеседі? Ол не үшін дедім? Басында көмектеспеді дедім. Ол алып кеткен кезде сондай қылмай, маған мен ақша шақырып айтса, мысалы сен подзащитныйды шығарамыз, осындай десе, мен де айтам ғой келіп, шығарайын деп, бүйтіп айтты деп нақты айтам. Оны бәріне жарияламай. Енді өзіне пайдасы болса, ол любой адам шыққысы келеді ғой, не болса да. Кейбіреулер тозаққа шыдаятын адамдар бар. Кейбіреулер жаңа қорлық, тозақ бір нәрселер болса, олар шыдай алмайды. Өзі біледі ғой менің клиентім. Сонымен айттым, сіз қызықсыз дедім. Сіз бағана шыққан кезде айтпадыңыз ба маған, сондай әңгіме болып жатыр деп. Ол мына жерде тағы да болған әңгімені айтты. Ана қапырған, мына қапырған, ана кабинетке, мына кабинетке. Я говорю, немене болып кеткен бұл сонда? Сонда олар сотты, олар шеше ма дедім. Уже бәрі біліп қойған Айман Мұратовна. Сіз ғана білмейсіз, бұл жерде сондай болады, осындай, немен қол қоймам, немесе мен 7 жылға соттайтын болды дейді. Мен айттым, көрдіңіз ба, сіз жабық дегенді білген жоқсыз. Міне прокурор жабық деді, міне оның айтқаны болды. Соны мен айттым, оның айтқаны болғанда ондай сценарий бола береді ғой. Сен білесің ба дедім, қаншама адам дедім, біріккен ұлттар ұйымдары дедім, башқа шетелдің ұйымдары бар, бәрі сіздің сөзіңізді сөйлеп отыр. Сіз сондай қандай қылмыс жасадыңыз? Сол Қытайдың жаңағы істеп отқан әңгімесін айтқан үшін ба дедім. Оны бәрі біледі, сіз білмесеңіз, ол сізді қамамаса да, ол сізді наоборот керемет қылып жіберді. Мынандай болып, енді бәрі одан бетер білетін болды ғой. Біздің Қазақстанда не болып жатқанда. Бұл қызық болды ғой, түн болды. Сағат 8-ден кетті, 9 болып қалды. Не істейміз енді? Содан бар мен айттым, онда уақыт сұрайық, соны сөйлесек, оны кім біледі, өзіңіз қол қоятын болсаңыз, өзіңіз білесіз дедім. Оның шыққанда маған жақсы ғой, мен клиентім отырсын деп тұрған жоқпын ғой мен. Содан барып, сөйтінші десем, Айман Мұратовна бүгін біту керек қой. Қалай? Сізді ұрды ма деп айтайыншы десем, ол үндемейді, төмен қарайды. Содан кейін барып айттым. Енді мен қалай қол қоямын дедім. Ертең мына прокурор дедім, айтады. Маған бұйрық берді дейді. Ана судья айтады, маған да бұйрық берді деп айтады. Уақыт өтіп кеткеннен кейін. Сіз айтасыз, менің 2 балам болды. Мен өзім жүрегімді 2 операция жасалдым. Содан кейін мен қиналып отқаннан кейін мен қол қойдым, мәжбүрледі мені дейді. Сонда, мен не деп айтамын сонда? Мен соны көріп тұрып, қарап тұрып, бүйтіп қолымды қоя салдым дедім. Мен қоймаймын дедім онда. Онда басқа адвокат қоя берсін дедім. Бірақ мен қоймаймын дедім. Бірақ мен түсінбеймін, егер де сіздің айтқаныңыз шын болса, ол действительно ана кісі сізге көмектесетін болса, неге ол басында істеген жоқ та, именно сотқа келгенде? Мына соттың оқыды ғой деймін, айыптау актісіне, күлдіргі айыптау актісін. Өзіңіз ойлаңызшы, мына кісілерді, ана куәгерлердің ең маңызды дәлелі, ол қоздырады деген бір сөз бар. Алауызды қоздырған деген сөз, менің ойымша, ол кішкене былай ұятсыз сияқты көрінеді да маған өзіме, дөрекі.
как возбуждение деген сияқты. Ол сонда қалай дедім, 174 қоздырады, сонда біреу қоздырылып кетеді, біреу қоздырылмай кетеді. Прокуратура қоздырылған, ана кім еді, тергеуші соны қоздырған деп жазып тастаған. Сонда кім қоздырып қойған, кімнің несін қоздырған, сонда түсінбей. Мынау ат, мынау масқара ғой дедім, мынаны бәрі елдер білсін, келсін дедім. Сонда жоқ, маған нақты айтты ғой, көрдіңіз ба, осы 7 жыл аласың. Я 7 жыл саған ешкім бермейді дедім. Кім берді саған 7 жыл? Содан кейін ол айтады маған, Айман Мұратовна, көрдіңіз ба, мына жабық деп еді, сіз айттыңыз жабық сот болмайды дедіңіз. Ол жабық сот болды. Содан кейін өзіңіз айтыңызшы, қазір дейді, өзіңіз айтыңыз сіз, алдын ала сот барысынан кейін 15 күннен кейін болу керек қой енді. Ол алдымен күшіне енгізілу керек. Содан да солай сөйтті ғой. А қазір неге онда тағы да сот болып жатыр? То есть предварительный слушание деген сразу ГСР болып кеткен ғой. Соң ГСР-ға тағы да оны алып кетеді, ары кабинетке, мен сонда мен төбелесем ба сонда мені ана неден шығармайды, дарбазаларынан, заборынан шығармайды. Соң мен оны бүйтіп түсірдім, бүйтіп, мені шығармай жатыр дедім. Содан кейін барып, ең соңында былай болды. Жаңа сот қайт басталды, соның судья бүйтіп бетіне қарайды, бірақ өздерінің түрінен қарап, мен түсіндім, бәрін бір-бірімен уже сөйлесіп қойған сияқты да. Соны прокурор күліп, осындай біз сөйлестік, біз Қасымбаев Ерлан деген Біляшпен сөйлестік, ол келістік, ол сол процессуальный келісімге келіп отыр, бірақ оның адвокаты қарсы болып отыр, мен қазір естідім, өсек айтқандай, мен естіп қойдым дейді ғой, сондай сияқты айтады. Сонымен айттым, Ерлан, сіз не деп тұрсыз дедім, бізге уақыт керек қой дедім, келіседі, өзі біледі ғой дедім, келісе ма, келіспей ма? Сіз мені соттап тұрған жоқсыз ғой, оны соттап тұрсыздар дедім. Бірақ енді бұл заңсыз ғой дедім. Қалай дедім? Содан кейін сөйтіп еді, содан кейін судья, өзіңіз айтыңызшы, өзіңіз келісесіз бе? Вот мен келісемін, бірақ мен адвокат емеспін, мен келіспеймін дедім. Маған уақыт керек. Олар уақыт маған берген жоқ, оған керек жоқ оларға уақыт. Сол күні бітіргісі келді. Далада елдердің бәрі шулап, бостандық деп бәрі айтып жатыр. Содан айттым, заңды болу керек қой дедім, бұл немене сот болып жатыр, сонда мен түсінбеймін дедім. Содан кейін барып, онда сіз не қылмайтын болсаңыз, онда бір нәрсені айтты да кетіп қалды. Даже естілмейді не айтқан. Сонымен мен секретарға айттым, сонда не істеу керек дедім. Қазір не болайын деп жатыр? Сот бола ма? Иә дейді. Қалай сот болады? Содан кейін Бияшқа айттым, Бияш, мен қол қоймаймын десем, ол айтады. Енді не істейміз деп, мен қол қою керек, әйтпесе мені сөйтіп соттайды дейді. Сөйтіп, сол мен шықтым сол жерден. Сол мен шықтым да айттым, мен осындай, мен қол қоймаймын. Өздеріңіз білесіздер, не істесеңіздер де, өздеріңіз білесіздер дедім мен. Соны ол сөйтіп айтты. Содан кейін барып мен соны айтып кетіп қалдым. Содан кейін білдім, ол шығыпты, сондай болыпты. Енді оның шыққанына мен өте қуаныштымын. Бірақ та менің ойымша бұл заңсыз сот болған. Біріншіден айтып отырмын ғой, жаңағы Шабдарбекова Гүлзат Егеновнаны президент Назарбаевтың бұйрығы бойынша 399-30 желтоқсан 2016 жылы деп интернетте жүр, ол отставкаға кеткен дейді. Сөйтіп жазылып тұр. Мүмкін қайтып келген шығар, білмеймін онда қалай болған. Ол жағын айта алмаймын. Бірақ отставка деп тұр. Екіншіден, жаңағыдай ол заңсыз қысым көрсетілген. Ол енді Сержан Біляш қысымын көрсеткенін айтпайды, себебі ол менің ойымша енді оған жаңа бостандық деген ол қажет қой қазір. Өзіңіз білесіздер, 2 баласы бар, жүрегі өзінің ауырады. Мен оны түсінемін. Бірақ мен көргенді айтып тұрмын. Мен қысым көргенді өзім нақты көрдім. Себебі олар егерде 1-2 күн беріп, сонымен мен сөйлесіп, кішкене болса да мұны нақты түсіндіріп, осындай өзі біледі ғой, шынымен ақ сондай келісімге келем деп айтатын болғанда, онда бәрі жақсы болар еді. Онда келісімге келіп ақ бітетін еді. Бірақ құқық бұзушылық болды. Бұл жерде бұны сот болды деп айтқанға аузым бармай тұр, намыстанып тұрмын. Бұл деген бұл сот емес, бұл бір сотқа ұқсайтын енді процедуралар болды, бірақ нақты бұл, нақты жаңағыдай таза, нақты әділ сот емес бұл. Бұл адамды қорқытып, адамды не қылып, жаңағыдай процессуальный келісімге келгіздіріп, не үшін олар жүгіргенін білмеймін, соншама сол процессуальный соглашениені біз бүйтеміз, сөйтеміз деп. Енді кеп мүмкін олар енді одан арзалы болады, өзі айтты деп. Өзі айтқан жоқ оның. Ол өзі айтатын болса, біз онда мен білу керек едім де, біз екеуміз жазу керек едік одан бұрын. Оны жаңа келгеніммен мен де білдім.
жаңа қағаздардың бәрін мүмкін соны басқа дата қойғыздырып бір нәрселер жазғыздырып алу мүмкін, енді кейін айту үшін да маған жауап беру керек қой бір нәрсеге, біз бүйттік, біз сөйттік деп. Бірақ оның бәрі жалған. Нақты мен келіп оған сөйлескенше ондай жағдай болған емес. Сол 16-сына шейін. Соны айтатын жағдай, сол мен кетіп қалғаннан кейін сол сөйтіп шығыпты да, соны рахмет айтыпты, рахметті кеңесшіне, кімнің президенті кеңесшіне Скаковқа айтыпты, сізге рахмет деп. Енді рахмет айтса, енді көмектескен шығар. Бірақ мен түсінбейтінім, ол кісі қалай оған сонда сотқа әсер етті. Сотқа барып сен мынандай үкім шығар деп айтты ма, жоқ әлде жаңағы қысым көрсетіп жаңағы процессуальна келіспесең осындай қыламыз деген рас па екен, соны мен соның бәрін білмеймін. Бірақ менің клиентім оны көмек ретінде түсініп тұр. Мен оны көмек ретінде түсінбеймін, себебі ол жаңағы соттың өзінің белсенділігі дейді ғой, независимость, сонысына әсер еткен деп санаймын. Егерде ол шын болса, мен оны айтамаймын. Бірақ қазіргі болған жағдай өте жақсы бізге, себебі ол шықты. Но менің ойымша заң бұзылған деп санаймын. Сол үшін мен оған қолымды қойған жоқпын. Енді сұрайтыным бір-екі сұрақ, ол Қасым-Жомарт Тоқаевқа. Бірінші сұрақ ол, айтыңызшы, шынымен-ақ сіздің жаңағы кеңесшіңіз келіп осындай әрекеттер жасалғаны рас па? Сіз оған сондай бұйрық бердіңіз ба? Жоқ, сіз оған айттыңыз ба? Сіз өстіп барып осы кісіге осындай қылып айт, көмектесейік дедіңіз ба? Жоқ, әлде қысым көрсет деп айттыңыз ба? Сол бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, жаңағы Асанов мырзаға. Асанов мырза, айтыңызшы, сіз ана Шабдарбекова деген, Гүлзат Егеновна деген рас па? Президент Назарбаевтың бұйрығымен, 399 бұйрығымен, жаңа 30 желтоқсанда 2016 жылы отставкаға кеткені. Сол менің сұрақтарым. Тағы бір айтатын жағдай, ол маған қысым көрсетпеуді. Менің жаңа істеріме араласып, қысым көрсетіп, бүйті сөйт деп, менің клиенттеріме соны өте сұраймын. Себебі ондай жағдай қойылмайтын болса, ұлттық қауіпсіздік комитетінің жағынан айтып тұрмын тарапынан көбінесе, онда мен Біріккен ұлттар ұйымдарына өтініш сұраймын. Рахмет, кімдің жауаптарыңызға сіздердің сұрақтарыңызды көбін көріп отқан жоқпын. Көрінбей тұрды, компьютерімде не болып қалғанын білмеймін. Бірақ мен ойлаймын, что мен жаңа осы көп нәрсені аштым көздеріңізді деп. Тағы да маған ұнамайтын нелер, ол сұрақтар. Сержант сізді лақтырып кетті, бүйтіп, ол қай лақтырып кетті деген не сонда? Ол маған ешқандай лақтырып кетті, не деген сөздер айтпаңыздар. Ол өзі біледі. Егер ондай келісімге келді ме, ол өзі біледі, ондай шешімді өзі алды. Бірақ мен өзімнің жұмысымды әділ жасағым келді. Себебі мен бұл кінәлі емес адамды көріп, оған қол қой деп айтамадым да, өзімде қол қоя алмадым. Лицензиямды алып тастаса да, не қылып тастаса да, тағы бір нәрсе істесе де мен оған жаңа істегеніме мен өкінбеймін. Себебі әбден шаршап кеттім, шынымды айтсам. Осындай әділетсіздікті күніге көріп, адамдардың құқықтарын адам орнына санамай, осындай таптап отырғанға мен осы дұрыс деп айтамаймын. Мен оменен ешқашанда жаңағыдай аузым жабылады деп айтамаймын. Мен ондай әділетсіздікті көрген кезде мен айтамын, қалай болғанын нақты. Мен ондай жалған әңгіме айтпаймын. Шығып алып, бетіңе қара былай деп, артыңа қара былай деп айтамаймын мен. Мен ондай жаңағыдай политиканы да ешқандай қадағалап атқан жоқ. Мен ондай ешқандай нем жоқ, мақсатым жоқ политикаға кіріп аптым. Анау Қытай ма, анау қазақ па, анау не ма, маған бәрібір. Әңгіме адамның құқығында болып тұр. Егер де сіздер шынымен ақ сондай әділдік сот болса, онда сот әділ болу керек. Мына жерде сот әділ болған жоқ. Сот әділ болмақ түгіл, сот дегеніміз түнде болды. Ұры сияқты, дұрыс айтты ана Рысбек ағаға айтты ғой деймін. Ұрылар түнде істейді деген сияқты. Сонда біз неме ұрымыз ба? Сонда біз неміз жаңағыдай қылмыскеріміз ба? Түнде бүйтіп қашып, елден бүйтіп жауып, ана естілердің бәрін жауып, қашып, сондай сот болды бізде. Сол үшін мен жаңағыдай біз өзіміз құқықтық ел деп айтуға аузым бармайды. Кешіріңіздер шындыққа. Сау болыңыздар. Сұрақтар мен көріп тұрған жоқпын. Қандай сұрақтар дейді? Сережан Білашты ұстауға бұйрық берген 2 шенеунік ұсталды деп естідік, шын ба? Бұйрық берген?
Жоқ, оны білмеймін, бірінші рет естіп тұрмын. Егер де ондай чиновниктарды ұстап не қылатын болса, онда мені шақырыңыздар, мен куәгер ретінде болар едім. Қалай кешіріңіздер, қалжың ғой, бірақ ондай естіген жоқпын. Тағы қандай сұрақтар бар? Мен күтіп тұрған жоқпын. Бұл телефоннан қарашы. Қазір телефоннан қарап сұрақтарға жауап беріп көрейін. Компьютерімді көрмей тұрмын. Не дейді тағы қандай? Көрейінші. Әділдік жоқ болып тұр. Сол үшін мен жаңағы клиентімді бүйтіп не болса соны айтып, жалған ол туралы ақпарат таратпаңыздар. Ешқандай ешнәрсе жоқ. Ол өзі білет. Қол қоям десе де білет, өзінің өмірі ол. Өзінің құқығы бар сондай. Бірақ маған ұнамағаны, соны заңды қылып істесе неге? Болмайтын еді. Заңды қылып, сонда біз неге Қытайға қарсы болды деп, Қытайға қарсы болғанда ол шындықты айтып тұр ғой. Сол үшін ғана соттап отырмыз оны. Сол дұрыс емес деп санаймын. Болды. Сау болыңыздар. Завершить эфир. Не могу завершить эфир. Вот, завершить, да?